Қытайдың оңтүстік батысындағы Юньнань провинциясында Мьянмамен арадағы шекарада бүгін қуаты 6.1 балдық зілзала болды. Елдің сейсмология орталығының мәліметінше дүмпу кіндігі 12 шақырым тереңдікте анықталған және тербеліс бірнеше секундқа созылған. Табиғи апаттан 29 адам жапа шегіп ауруханаға түсті. Жергілікті билік зілзала салдарын анықтау үшін оқиға орнына төтенше жағдайлар бойынша комиссия мүшелерін жіберіп, жарақат алғандарға қажетті керек жарақтарды жеткізді.